О, отырып ал, отырып ал, давай, Ей, тез, тез, кет. Тез отыр. Бас, бас, бас. Қаш, қаш. Мына жерді. А, давай. Мына жерді енді көріп отырмын. Ей. Ей. Мыстың ана автобус алатын жерінде. А, қазір күте тұрмын, қазір мен де барамын. Камера Мен де соны арзан алсам. қосып қояйыншы. Ендеше мен Мен де арзан Солай. короче. Мхм. Арзан болса, автобус алатын жер қай жер ол? Автобус пароводы да. А, ана жер ма? Қазір, қазір барамын. Мынау ма? Келдім, короче. Бір жерге. Е, Атың кім? Атың кім сен? Менікі Нұрсик қой. Нұрсиге. А, міне тұр ғой, міне тұрсың ғой, міне, міне тұрсың. Міне тұрсың. Кеттік қой. Заводқа барайықшы, заводта көп ақша береді екен. Йо, ана. Заводқа барып бастайық та. GPS. Короче, сенің артынан жүріп отырамын мен. Завода для новичков, завод. Е, мына. Қазір баратын, баратын артынан. Жүре бер. Короче, біз Я Алло. автобус ала салуым керек бе, заводқа апарады. Е, күтсе, ё-моё, сен асып кеттің ғой кәдімгідей. Еба. Білесің ғой, 120 мен ғой, 140 пен. А. Менің мопедім сорлы. И, и, и. Е, кеттік номер. Короче, жаңа Басы. Қалай көтереді алдын? Алдын бүйтіп тұрасың да, ана зат бар емес пе, ана рульді астына түсіріп тұрасың да, газды басасың. А, міне, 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 міне. Міне. Қай жақта заводтың? Е, GPS деп метка қойып алшы. Е, GPS-тен қойғайыншы, қазір тұр. Работа для новичок қой, е? Иә. Завод. Тоқта тұр. Баш, екі қапыз осы түзу жүре берейік, кеттік. Қай жақтасың сен? Сен қасыңдамын. А, ойбай, артыңдамын. Қасындамын демекші. Кеттік, жүр. Жаңағыдай алдын көтердің ғой, соны үстіне қарай жаймен тұрасың. Бүйтіп еңкейіп жүретін Міне. қылып жаймен көтересің. Ана үстіне көтерсең, Е, тұралап міне. кетеді, онда жайлап кетеді. Ұшып бара жатырмын ғой мына қарасаң. Жүз Йо. 150 мен 160, ебай. Е, мен 170-пен кетіп бардым ғой. Йо. Йо, ей. А, бәсе. Ё-моё, не істеп жүрсің, менен асып кетсің ғой. Тоңғайып жатырмын ғой. Тоңғай. Короче, келдік мына орманның арасына. Орман қойып тастаған бір Ой, жақ. ёпа. Ойбай, жабыстық. Так, мына жерде түсе салайық, е? Иә. О, заводқа келдік, короче, еба. Ай, былай поезд түсіп кетті. Маған кел, маған кел, маған кел. Қай жақтасың? Қалай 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 істедің осыны? Анимнен ғой, е? Иә, аним. Қай екі рет жазасың. Ә, міне осылай. Е, мә, мына жерде. Неше тұрып отыр ғой. Тоқта, бір санды айта салшы, бір санды айта салшы ойдан. 70-ке дейін. 11. 11, қазір тоқта, 11. 11 нәрсе екенін көрсем қазір саған. Мына деді маску дейді, мына қара. Маска тағып отыр. А, коронавирус дейсің ғой да. Кеттік, құрсын, жұмыс істейік. Так, бірге, а, төртке кіресің сразу, төрт. Төртке, о. Төртке кір. Төртке кірдік. Қоныс Бекібай ма? О, екеуміздің шалымыз бар. Не істеу керек мына жерде? Былай ғой. Айтпақшы, мен права алып алдым. Молодец. Енді скоро BMW. BMW деп тұрмын. Жақсы ғой, BMW деген жақсы ғой. BMW M3 нормально шығар, иә? Е, маған мейлі. Машина алсам болды, қап жүретін. BMW M3 тауып алсақ болады, смело. Е, сен ана Айдап жақтан жүре мына беремін. келіп жүрсің ба? Қасыңда да қоятын жер бар ғой. Алыстан жүгіріп келемін еще. Так. Достар, мынау не істеп жатқанын көрдіңіздер ме? Анаған кіріп кеткен. Ой, білә. Ойбай. Өкініп отырмын. Ойбай, Басым. бетім бетім болды десе. Жұмыстар, Короче. біз грузчик деген жұмысқа бар. Грузчикке барамыз қазір, достар, біз. Мына завод болмайды екен. Я Грузчикке маған кеттік. неудачно дейді, құрсын. Ой, ем. Еще басын. Екінші рет еще. Ей, Тупой, мына жаққа келе. өзі, ё-моё. 870 ақ рубль беремін ғой, 817. Мынау жерде вообще. Цех деген работа бар мына жерде, прикинь. Грузчик Екеуі дейді, бірдей ма, короче. тупой? Кел, артыма отырса екен. Ка, ка. Қаяқтасың? А, жүгір, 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 Қонысбек, жүгір, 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 жүгір. Қайдасың? Міне, алдында тұр, міне. Осы. Жейді бастап отыр. Ой, ё, ей! Ей, бас еще. Мына жаққа еще жол салып жіберген ғой, көрдің бе? Сенде бар ма? Ё-моё. Йо, қара, е, мынау жүгінен айырылып қалды, прикинь, ананы қара, артындағы жүгі түсіп қалған ғой. Пинкке кіріп кет, кел. Сосын ана неге кел? Грузчик жұмысына. Е, мына жерді. А, давай. Мына жерді енді көріп отырмын. Ей! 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 Ну, нерпі жүрме деген осы. Уху. Кет, короче, сен апаршы заводқа дейін. Жақта, ай, не, грузчикке дейін. Не Кел, отыр, кел. Немесе өзім. Ей, тупой, Ей, мынау не қуып тұр? Мына бак қой мынау, ё-моё. Жаяу барамыз ба енді? Ей, мынау не істеп тұр? Жынды бактер, мынаны қара, мынаны қара. Ё. Е, мына жерден кіре Е, мына. Е, міне, былай шығып кетуге болмай ма? Йо, мынаны қара, мынаны қара. Ё. Достар, қараңыздар, в общем, біз сервердің багын тауып алдық. Ё. Қайтып барамыз енді ана жаққа, ё-моё. Қайдасың? Е, қара, қара. Еба. Не болды? Қара. Зомби. Ё. Не, алып қояйық, алып қояйық, алып қояйықшы, алып қояйық. Бері кел. Бері кел, бері кел. Бері кел, бері кел. Ал, қаш кел. Міне алды. Қазір түсіп кел. Еба. Короче, бүйтеміз. Бүйтеміз, да? Е, мана жерге баққа тығып жүремін ғой. Е, сол жақтан Қазір тығылшы бір. скутер алып келші. Ана жақтан скутер ал да, қайтадан беріп таста скутерін. Точно ма? Иә. Ой, ё. Е, Е, болды, шыға алмайтын. Қайтып бакқа тығып жүрдім ана. А, жоқ, шығады екен ғой манағы. Е, мана бактан шығады. Шығады, шығады. Шықты ма Келші машинаңыз? мына. Е. Келші мына жерге, келші, короче. Келатырмын, келатырмын. Мана бак жерге. Е, оны мына көтер. баг жерге қайтадан біреулер келатыр ғой, көрдің ба? Біз ғой. Ой, еба. Не істеп жүрсің? Е, бері келе. Отдай, пожалуйста, дейді. Кел, ана, ұрдан мінгізіп отырып алшы. О, отырып ал, отырып ал, давай, Ей, тез, ей, тез, кет, тез, отыр. бас, бас, бас. Қаш, қаш. Ана байғұстың скутерін тартып алдық қой, ё. Метка қойдың ба? Е. Ай, байғұс ай. Достар, біз, в общем, Южный қорғанда жалғастыратын боламыз. Е, Южный қаяқта өзі, ё-моё, мына жерде жол тұр екен ғой. А, көпір бар екен ғой мына жерде. Ай, ма. Так, дрифт. Е, мына жақта, айтпақшы, балық аулайтын жер, ол балық аулаймыз. Менде әлі бірінші уровень ғой, бірінші уровеньде істемейді. Бірінші уровеньге де болады. Ей, абайла, о, жасыл екен ғой. Дұрыс қой. Так, ема. Уф. Мына кәдімгі шын өмірдегідей, ема, ана жерде кәдімгі свет жанып тұр ғой үйлерде. Кейбіреулерінде жанып, кейбіреулерінде сөніп. Мә, не болады андай? Автобус алатын жер деген күшті жарқырап тұрады ғой. Еба. Қай жақта өзі? Ей, түске жүре. Қай жақ? Қай жаққа кетіп қалдық? Картаны ал. Тіке осылай жүре берің. Ема, мына. А? Ха, мен ауыр емеспін ба? Сен ана алдын көтере алмай жатсың ба? Давай. Қай жаққа барамыз? Е, мына кете береді ғой былай. Горилкаға барамыз, сосын южныйға. Еба, десейші. Бір товарға 300 береді. 2 иксте 600 береді. Да, ну. Мен ана не, сол жұмысты бір рет істеп көргем. Бір рет тасығанға болады осы қанша? Бір рет тасығанға болады 600 рубль берген ғой. Иә, 10 рет тастасаң, 6000 тауып аласың. Tamam. Ақша жерде жатқан жоқ дейсің ғой. Е, мына жерде не болып жатыр, е? Е, қазір Ош, ема. грузчикті көрдің ба? 10-шы уровеньге жетесің ғой. Е, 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 е. 10-шы уровеньге жетесің ғой, осы грузчик береді. Е-мое. Соны жұмыс жасауға болады шахтаның. Ана жерде не істеп тұр, орта жауып алып. Вводил ютуберский промокод, көрдің ба? О, о, пульт. Қай жақта өзі, қарамайыншы. Теруге болмайды екен, прикинь. Жаман құлады анау жабыс. Е, тоқта дейді, ана қара, Дәулет Райым деген. Білмеймін оны. Ана семьядан шығар. Мә, біз қашан барамыз, е-мое. Е, ана еще сосын авторынок ашылған ғой, көрдің ба? Бу автомашиндер сатады. Бу. Қандай? Артымызда өтіп кеттік. Бу кәдімгі айдалынған машиндерді сол жаққа сатады. Үй? Е, тупой. Е, ана жақта бір скутер кетіп, кетші, кетші. Жүр, Жүрші, жүр, бір жүр. скутер тұр ана жерде, пустой. Біз ұрлықпыз ғой, любой. Бір скутер тұр ана жерде, жоқ болып кетсе, иә, бұл да. Ей, Е, транспорт. Транспорт закрыт. А, әне, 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 мынаусың ба? Кел, кел. Жүр, кеттік. Ана жақтан жолға шық. Е, жол, жолмен шық. Қиратамын да жүремін. Так, короче. Е, ұзақ, ұзақ жүрдік, е, анау жақтан. Оңшиға, оңға, оңға. Е, жабысын алып. Кетіп түсеміз. Е, мына. Нешеге кіреміз, нешеге кіреміз? Бірден төрт па? Неше? Нешеге кірдің? Бірден төрт па? Бір. Қай жаққа кіреміз? Сен кірдің бе өзі? Жоқ, кірген жоқпын, қасыңда тұрмын мен сенің. Төрт, төртке кірейік, кеттік, төрт. Төртке кіріп кеттім. Мен Мына жақта. айдим неше? 443 па? Сенікі 483. 986 ма? Әр адамда әртүрлі болады, 989 білмеймін. Сенікі. Сенікі 483. Мә, мен видеоны пауза қойып. Ебать, терісін түрін қарасай. Жап жас адамды шал қылып жібере ма? Көрейікші енді, бұнда қанша ақша береді. Мә, дәу не алып мына қараса. Жолды көрмей жатырмын, е. Оң жаққа, сол жаққа айтып тұр. Это вообще Сосын дым достар, көрмейді. мен телефон жоқ, менің қолым қатып жатыр, жаңа мандарин жеп едім, шыр бұрылмай жатыр ғой, қолым қатып қалған. 300 рубль берді. 300, әр затқа 300 береді, 2 иксте 600 береді. Ол 2 икс жоқ па, не енді? Нонидің затында, видеосында Нони далаға шығып кетті ғой, блин. Сосын? Сосын: «Ей, мен далаға шығып кеттім ғой», — дейді. Ей, мені қара, мені қара, қолыма ұсталдым. Қай жақта, қай жақта, кәне? Міне, міне, алдында. Көзіме кіріп шығып Жүгіріп жатқан ба? Шығып. Менікі вообще жолды көрмей жатырмын ғой, содан да тартып жатырмын. Қатты жүгіруге болмайды. Сосын мына жақта қатты жүгірсең, қолыңдағы зат Иә, жоғалып сол. Кеттік, 600 рубль. 10 000 рубль де табу керек қой, короче, бүгін 10 000 рубль. В общем, достар, мен көріп тұрғандарыңдай, менің 147 новичоктың жұмысын жасап жүрмін ғой. Екінші өзім бар бірақ. Ей, мынау Кете былай. Мына қараңыздар. Жүгіріп В бара общем, открывается. Иә, достар, осымен видео аяқталды, өйткені осы жерде біздің түсіріп жатқан ботымыз видеода өшіп қалған болатын и біздің дауысымыз жазылмай қалған. Ал енді сау болыңдар, сендермен бірге болған мен, Нұрсек және Қоныс. Давайте, чао.